Сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Айру Кезет, және де Елдар Кезет. Біз бүгін Майнкрафтқа выживанияның төртінші бөлімін түсіріп тұрамыз. Ендеше кеттік. Достар, мен сұраққа жауап түсірейін деп жатырмын. Ана видеоға комментте сұрақ жазып кетеміз. Йоу-йоу. Менің ана видеомда сұрақ деген. Кирка қайда? Тамақтарды мына жаққа қойсай былай. Мына қойып тастаппын. Сіздерге выживание ұнап жатыр ма? Соны комментке жазып кетеміз. Оқушының өмірі. Оқушының өмірі. Ұнай ма, ұнамай ма, айтып кетіңіздер. Оқушының өмірі. Так, тоқта, қасып кетсек. Оқушының өмірі. Жоқ, мен оқушының өмірін түсіре алмаймын ғой мен. Керек емес. Так, біз не істесек болады? А, екі этажды үй, иә? Иә. Так, бізге ағаш керек. Ай, мен басқа үшін ағаш сындыратым. Так, мен қазір мынадан жасаймын. О, Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу. маған не беріп аласың? Таяқ. Ой, неші? Палка. Палка. Берші. Палка. Ай, рахмет. Палка. Ой, блин, не керек екен ғой? А? Кирка. Ой, кирка деппін ғой. Версак. Кирка деймін ғой. Жоқ. Міне. Кирка. Ишок деш. Ой, блин. Ишок деш. Қойшы. Ай, Топор. өтінемін. Ишок деш. Қазір күте тұрыңдар, достар. Ит жүр анда. Асырап алайын. Соған Оған итті. сүйек, ой, блин, айта алмай қалдым ғой. Не деші? Сүйек керек оған. Итпен бірге отырып алғансың ғой. Мынаны қара. Қайсы? Итпен бірге. Анан қараңдар. Жақында көрсетсейші. Не, жақында көрсете алмаймын ғой. Жоқ, Ладно, барып. былай. Біз бүгін екі этажды үй салатын боламыз десең, иә? Ит Соғамын мен қазір. Соғайын ба? Қорқып жатырмын мен. Кеседі деп па? Иә. Кеседі. Ей! Не oldu? Кетіп қалған емес. Мен угол сындырамын. А, угол? Дұрыс, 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 дұрыс. Да, мен ағаш сындыра берейін, иә? Жоқ, бізге мынандай ағаш керек қой, айтпақшы. Енді қойды өлтіре салайыншы. Блин, менікі қатты жатыр, ұнамайды. Берге қой. Мен сені өлтіремін. О, О, угол. так, бізге мынандай ағаштар керек. Уголды ағашын кетеміз жатсың ғой. Бәкшені жатыр. Сынғо дедім. Ыңғо. Жоқ. Достар, видеоны жатса лайк басамыз. Смело. А! Ей, көзіме көрін. Мен сұрап жауапты дүйсенбі күні түсірейін ба? Ана жауаптар беремін ғой, жауап істеймін, нетемін. Сол дүйсенбі күні ма, бүгін ба, Алды угол ертең жеті ба, ма? білмеймін. Алты угол. Көремін мен. Мен соққы баршынан қарасай. Ойбай. Жизні бірақ қана ғой. Бірақ соқсам мен өлемін ғой. Еще менде уголь бар. Менде бір минус қатады жаман. Айтпақшы, спам пойнт қойып алсай. Ей, керек емес. А, мен қойып аламын, мен қоя аламын. Так. Е, қой, қой. Ба, анда қой жүр, өлтір. Қазір өлтіремін. Жизнім аз менің. Уголь тауып тастайын. Соны жоғалып кетуім мүмкін. Мен де өлтіріп тастайын. Жоқ, қой. Мен өлтіремін. Мына жақтарда, ана қарашы, міне, мына жақта, мына жақтарда. Мына жақта. Міне. Аққұл. Иә. Аққұс. Так, мен өлтір, ой, өлтіріп жатырмын деппін ғой. Жүнде ма жүн? О, төсекке ма? Иә, менде біреу бар. Сенде бар ма? Аха. Енді бізге бір-ақ қана қой керек. Бірақ ол сұр ғой. Иә. Сұрдан тағы да біреу Е, бар. өле салшы, пожалуйста. Неге? Сол. Датаның бүкілін сал да өле салшы. Мен де өліп тастайын. Бірақ не жасалынбайды? Тамақ үшін. Ой, тамақ жемеш. Қара, мында тағы да сұр тұр ғой. Көріпсің ба? Аха. Болды, өлтіре сал. Бүкіл заттарды сал да, бүкіл заттарды сал. Өл. Енді өл. Әйтпесе не ғой, тамақты жеп-жеп бітіріп тастайсың. Түн шығамын мен, түн шығамын. Зомбидар қайда кешегі? Содан өлейін да. Содан ба? Скелет жүр мұнда, содан өлейін бе? Өлсей. Ей, тиіспейді ғой саған, тиіспесең. Өзі өліп ба? О, тауық. Жұмыртқа. Көбекей. Так, бізге мына ағаш жетеді ме Курица, екен? курица. Қазір тағы да бір ағаш алайық, достар. Курица. Топырақты қара ана. Достар, комментке жазып кетеміз. Екінші этажында не болсын? Соны жазып Кухня кетеміз. болсын. Үйіміз әдемі, иә? Осы Айтпақшы, видеоны Мико да көреді. Мико, екінші этажға не сал соғайық, соны айтып берсең күшті болады. Не болды? Хотя аузын жауып келмейсің бе? Ауаны бұзам ба? Қанша рет айтам мен саған. Так, мынау ағаш жетеді ме? Мә. Мына қалған ағаштарға не соғамыз қазір? Палка жасай саламыз мына ағаштарға. Так. Ана жақта дауыс шығып жатса ренжімеңіздер, қонақтар келген ғой үйге. Еще карантин ғой. Шұбарда тұрады олар. Шұба деген ауылда. Коронавирус, нет, нет, нет. Коронавирус, кет, кет, кет. Коронавирус, жақындама, жолама. 64 ағаш тұр ғой. Е, содан ес соқсай? Ес соқсай деп ғой. Не нетсей? Екінші этаж жасаймыз. Ол тас тұр менде. А сен екінші этаж Е, кеше ана суретке түсеміз деп нетіп едік қой, сындырып. Мен шығып алайын, күт. Шығып, шығып естисің. Мен жаңа қасық қойып едім ғой, сол қайда? Қасық қойып едім ғой, қайда кетті? Ладно, қайтадан қазам. Блин. Ай, бас қайық жағында. Қайығым қалып қалды ғой анда. Қайығы қалды, достар. Әкеші ағаштарды. Бір ағаш жоқ. Мен сапта саған несі? Деген аяс па ағаш? Бір, екі, үш, төрт. Зомбилар! Енді мына жақтан анандай ағаштарын қойып тастасақ. Ладно. Сосын өзімізді демелі. Әне. Ит отырып алып. Тоқта, бізге мынандай бүйтіп жасауға болады ғой. Жаңағы итім тұр мұнда. Қазір, достар, бүйтіп жасаймыз біз. Мына жақта бір ағаш қоямыз, анандай нелер болады ғой, анандай ағаштар, сондайды қоямыз қазір. Яру. Ағын қоямыз, анандай ақ болады ғой, соларды. Аха. Мен итті, итті. Мама! Не болды? Мен итті соғып қойдым. Ю, көзі қып-қызыл ғой. Қазір мен нелерге көрсет. Мама! Достар, Мына мынаңыздар. Қайыққа отырма. Қауіпті қайық деші. Ит өліп қалды, ит өліп қалды. Ит асырап алу керек еді, иә? Неме ит, бір ит өліп тастадым. Бірақ ол үшін сүйек керек, ол үшін скелет керек. Ана суға барып скелет өлтіріп келейінші мен. Ол кезде қайда кетіп қалған? Ладно, іздеймін. да. Іздеймін. Так, мен қазір. Ана жақта тұр, мен өлтірем. Ана жақта тұр екен. Ай. Так, өлтір. Ту, блин, не істеп жатыр? Түн шықтым мен. Сүйек. Тұншығып жатырсың ба? Сүйек жоқ.